Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Қалалық әкімшіліктің түбінде орналасқан бұрынғы Талап колледжінің қожайындары ғимаратта бөлісе алмай шу шығарып жатыр. Нысанды қақ ортасына бөлген иелерінің бірі бүгін орталық есікті тарс жауып, оқу партасындағы балаларды іште қалдырған. Облыс әкімі болашақ бағдарламасымен шетелде оқитын жастармен кездесті. Аймақ басшысы әлемдегі үлкен университеттерде білім алған жастарды мемлекеттік қызметке жұмыс істеуге шақырды. Қарағанды облыстық бейнелеу өнер мұражайында «Қызыл із» атты авторлық фотокөрме өтуде. Онда Ауған соғысындағы жауынгер интернационалистердің ерлік істерін жаңғырту мақсатында Дәулет Әбдірахмановтың жұмыстары болған. Қалалық әкімшіліктің түбінде орналасқан бұрынғы Талап колледжінің қожайындары ғимаратты бөлісе алмай шу шығарып жатыр. Нысанды қақ ортасынан бөлген иелерінің бірі бүгін орталық есікті тарс жауып, оқу партасындағы балаларды іште қалдырған. Бұл әрекетін түсіндірмек түгілі өзімізге дүрсе қойып, қуып шықты. Жерді өзара бөлісе алмаған қарағандылықтардың тартысына тілшіміз куә болып қайтқан еді. Кезінде 9-11 сынып түлектерін қабылдап, қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімдерін дайындап шығатын Талап колледжінің істен шыққанына 2 жылға жуықтаған. Барлық стандартқа сай білім сапасы да жоғары болды дейді бұрынғы директоры. Алайда 10 жылдан бері бітпей келген жер дауы ақыры орта білім ордасын жабуға әкепті. Десе де ғимаратта қазір арнайы дайындық курстарын өткізетін орталық ашылған. Бүгін енді келіп отырсақ, бәрін жауып тастап, бізде вход жоқ. Кіретін мынау жоғары қалды. Енді бұл қазір пока біз спорт жасайық, кіріп шығуға, потому что балалар бар оқып жатқан, ата-аналары келіп жатады. Олар не соған қарамай, бар есіктерді. Таңертен балалар кірді, олар жарты сағаттан кейін бәрін жауып тастады. Ар жағында балалар жылап жатты, мына жақтан ата-аналар шулап жатты. Сан жаққа жүгірген әйелдің қорғаушысы да сот тарапынан еш әділдік болмады деп налайды. Айтуынша жер бір ғана кісінікі, бірақ ғимаратты 3 адам иемденіп келген. Соңғы 2 жылда соттың шешімімен колледждің тура табалдырығынан жер 2-ге қақ жарылыпты. Алайда өрт қауіпсіздігін сақтауға сәйкес келмейтін ескермепті. Соған қарамай екінші тарап бүгін есіктерін тарс құлыптап кеткен. Поделил это имущество без земли. Әділет департаменті жерсіз ғимаратты 2-ге бөлген. Біз былтыр құжаттарды қайта тексермесек, соттан жеңіліп жүре берер едік. Олар тек сенімхат арқылы жұмыс істеп келген. Ал бұл аралықта ғимараттың суын, жарығын, жылуын төлеп келген Көпісбаеваның еңбегі ескерілмей отыр дейді қорғаушы. Ал іште оқушыларды, сыртта ата-аналарды шулатып, жерді өзара бөлісе алмай келген қожайынның бірі міне мына кісі. Тесіктен кірсе де маған бәрібір деген сыңай танытқан ол түсірілім тобын барынша қорқытумен болды. Қандай да бір сұхбат беруден қашқақтап, камерамен арпалысумен әлек болды. Ал сот орындаушылары бәрі заң аясында дейді. Оқыту орталығының қожайындары ғимараттың басқа бұрышынан есік ашуына ғана кеңес беріп отыр. Бір шаңырақты жұмыс істеп келген екі тарап қазір сотқа тағы да арыз түсірген. Істің ақ қарасын солар шешпек. Гүлназия Мерханқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі болашақ бағдарламасымен шетелде оқитын жастармен кездесті. Аймақ басшысы әлемдегі үлкен университеттерде білім алған жастарды мемлекеттік қызметке жұмыс істеуге шақырды. Тіпті өңірдегі әкімнің орынбасары қызметін атқаратын Әнуар Ахметжановтың шетелде оқып, облысымыздағы білікті кадрға айналғандығын да мысалға келтірді. Проблема есть, но может быть теми интереснее работать, когда есть вызовы, на которые надо отвечать. Ондаған болашақ стипендиаттары мен түлектері аймақ басшысымен кездесуге әкімшілікке жиналды. Жалынды жастардың тың ойлары да келешекке жарқын жол салатында еркін тақырыпта қозғалды. Шет өңірінің тумасы Олжас Сүлейменов 8 жыл Қытайда оқыған. Ол мектепте оқып жүргенде ауданын өркендету жоспарлапты. 25 жастағы Олжас Біріккен ұлттар ұйымының 3500 үміткер қатысқан шығармалар сайысында жеңімпаз атанған. Онда Global Citizen, әлемдік азамат деген шығармасы жоғары бағаға ие болыпты. Сондай-ақ әрбір қазақстандық бұл атауға лайық деп санайды. Өзге елде сұлтан болғанша өз елінде ұлтан бол дейді. Әрине ұсыныстар түсіп тұрады. Жаңа Қытайда жүрген кезде Қытайдан да түсіп тұрады. Ресейден, басқа елден ұсыныстар түседі. Ол мен ғана емес, жаңа ақшыда басқа жақта оқитын студенттердің бәрін кездесетін жағдай. Біз енді мемлекет қаражатына оқығаннан кейін жаңағы жалпы болашақпен оқысаң да, өз қаражатына оқысаң да, біз ол парызымыз елге келіп, осы елде жұмыс істеу парызымыз деп есептейміз.
болашақтықтар өңірдегі жұмыспен қамтуға ерекше ықыластарын білдірді. Көпшілігіне көрші мемлекеттерден ұсыныстар да түскен дейді. Президент мемлекеттік қызметке тұрамын деген барлық жандарға заңның бірдей екендігін шегелеп айтқан. Онда әрбір үміткер тест тапсырып, одан кейін комиссия мүшелерімен сұхбат жүргізеді. Қарағанды облысында қарап, өздеріңізді мысалы біздің арамызға шақырып, кім келе алады, не оқуларыңызды бітіргесін. Өздеріңіз сияқты ма жоғары білім алған, бүгінгі мына әлемді көріп, бүкіл әлемге қалай жұмыс ұйымдастырылып жатыр, соны білетін адамдар жұмыс істеу керек. Отырыс ұзаққа созылғанымен ел болашағы үшін өте маңызды шараға ұласты. Жастар жиын барысында шетелдегі дамыған кәсіпкерлік бағдарламаларын елімізде қалыптастыруды қозғады. Сонымен қатар шетелдегі әріптестермен келісім шарт жасасып, делдал болуға және жаңа жобаларды үйлестіруге болатынын да жеткізді. Түлектерді облыс әкімі арнайы жұмысқа шақырды. Шенеуніктер еңбек жәрмеңкесін өткізгенде осы жастарды жұмысқа тұрғызуды ескеру керектігін де атап өтті. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ағымдағы жылдың соңғы жарты жылдығы бойынша Қарағанды облыстық мемлекеттік кіріс департаменті жекелеген және заңды тұлғаларға 700 мыңға жуық қызмет түрін көрсеткен. Ал бүгін әртүрлі кәсіпкерлік саласының өкілдері бас қосқан департаменттің кезекті кеңес отырысында талқыланған басты тақырып салық және кедендік заңнама аясындағы мәселелерге арналды. Бұл жолы мемлекеттік қызмет көрсету мен төленбеген әкімшілік айыппұлдар қатарын іздестіру, салық тексерістері мәселелері отырыстың қызу талқысына түсті. Салық органдарына тіркеуге алу мен бақылау кассалық аппараттарына қатысты жекелеген сұрақтар отырыс назарынан тыс қалмады. Сала мамандары кейбір тексерістік іс-шаралар орта және шағын бизнесті тексеруге тыйым салынғандықтан тек белгілі бір шектік деңгейді ғана қамтитынын атап өтті. Назначение данных внеплановых проверок. Жоспардан тыс тексерістерді жүргізуді тағайындау Қазақстан Республикасы мемлекеттік кірістер министрлігінің келісімімен жүргізіледі. Бұл туралы заңда да толықтай жазылған. Тағы бір түйткілді мәселе мемлекеттік қызмет көрсетілімінің электронды нұсқасы болды. Биылғы жылы бұл нұсқаның көмегіне жүгінгендердің сандық көрсеткіші 16%-ға дейін артқан. Десекте, әкімшілік құқық бұзушылықтар тоқталмай тұр. 2015 жылдың бірінші жарты жылдығында 7000-нан астам әкімшілік өндірушілік іс қозғалған. Мыңға тарты кәсіпкерлерге айыппұл салынса, 5000-ға жуығы ескерту алған. Бүгінде үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Салық төлеушілердің кедендік бақылаулардан өту кезінде төлемдерін төлеген, қадағалау, салықтық және кедендік қызметтер жүзеге асыру барысында шаралар жұмысын реттестіру. Кеңес отырысында мәселелер айтылып қана қоймай, оның шешілу жолдары да қарастырылды. Дегенмен де заңды және жекелеген тұлғалардың салықтан жалтаруын заңмен қудаланатын естен шығармаған абзал, дейді мекеме қызметкерлері. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Қарағанды облыстық бейнелеу өнер мұражайында «Қызыл із» атты авторлық фото көрме өтуде. Онда ауған соғысындағы жауынгер интернационалистердің ерлік істерін жаңғырту мақсатында Дәулет Әбдірахмановтың жұмыстары қойылған. Көрменің тұсаукесеріне ауған соғыс ардагерлері мен олардың жақындары арнайы шақыртылған көрінеді. Фотокөрме облыстық мұрағат бөлімі мен өнер мұражайының мұрындық болуымен өткізіліп отыр. Көпшіліктің назарына ұсынылған жұмыстар соғыс ардагерлерінің еңбегін жаңғыртуға арналған. Қызыл із бұл Ұлы Отан соғыс ардагерлеріне арналған жеңіс портреті жобасының жалғасы. Ұйымдастырушылар осы арқылы қарағандылық ардагерлердің ерлігін насихаттауды мақсат еткендіктерін айтады. Шараның негізгі мақсаты жастарды патриоттыққа тәрбиелеу. Онымен қоса ауған соғысына қатысқан барлық жауынгерлердің ерен еңбегін ұмытпау. Берілген тізімдер бойынша фотожоба 45 ауған соғысы ардагерлері қатыстырылған. Фотокөрме жауынгерлердің жаңаша портреттері галереясы негізінде құрылған. Әр суреттің ерекшелігі бүгінгі күн мен кешегі соғыс кезеңінен хабар береді. Сонымен қатар Қарағанды облыстық мұрағат бөлімінен алынған құжаттар, суреттер, хаттар көрермен назарына жол тартты. Арнайы ілінген қабырғалық суретке мұражайға келушілер ауған соғысында қаза тапқан сарбаздардың есімдерін жазып жатты. Жоба барысында ауған соғыс ардагерлерін ұлықтауда өз үлестерін қосқан бірқатар азаматтар марапатталды. Аталған шараның өтуіне ауған соғыс ардагерлері мен мүгедектер қоғамдық бірлестігі де қолдау көрсеткен көрінеді. Біздің енді тарихымызда ауған соғысы болды.
Сондықтан неге осындай көрмені ауған соғысы мен байланыстар өткізбеске, жасамасқа деген оймен қоңырау шалды, біз қолдадық. Ауған соғысына облысымыздан 2000-ға тарта сарбаз аттанған, олардың 86-сы оралмапты. Олардың ерлік істерін ұмытпауға жұмылдырылған көрме 3 тамызға дейін өз көрермендерін күтеді. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Доллардың айырбас бағасы біртіндеп көтерілетін болады. Бұл жөнінде Ұлттық банктің облысымыздағы филиалының директоры Дәуренбек Мәжитов мәлім етті. Еске салсақ, кеше Қайрат Келімбетов теңгенің долларға шаққандағы дәлізін 170 теңгеден 198 теңге аралығына дейін көтерілетіндігін айтқан болатын. Банк қызметкерлері бүгінде девальвацияның қысымын төмендетіп, мәжбүрлі бір сәттік күрт түзету қажеттілігінен құтылу жолдарын қарастыруда. Ұлттық банк айырбастау бағамының еркін өзгермелі режиміне 2017 жылдан бастап көшуді жоспарлап отыр. Ал қаламыздағы Қазпоштаның валюта айырбастау бөлімі теңгенің 1 долларға айырбастау бағамын 187 теңгеден 188 теңге 120 тиын аралығында бағалауда. На сегодняшний день. Бүгінгі күнде республикада, облыста айналымдағы барлық валюта жеткілікті болғандықтан банктерден несие алуда өрескелдік байқала қоймайды. Барлық банк валюта айырбастауда міндетті заңдылықты сақтайды. Егер белгіленген ереже бұзылса, біз де жоғары жаққа шағымдануға тиістіміз. Ұлттық банктің бұл жүргізген саясаты банктер мен халық арасындағы қаржылық байланысқа ешқандай кедергі келтірмейді. Алдағы уақытта коммуналдық қызметтер төлемдеріне тағы бір түбіртек қосылмақ. Енді жаңа ереже бойынша пәтер иелері капиталдық жөндеу жұмыстары үшін арнайы қорға ақша аударуға міндетті болады. Үкімет пәтер иелерінен капиталдық жөндеу жұмыстарына қосымша ақша жинауды өткен жылы қарастырған болатын. Жаңа тәртіп бойынша жұртшылық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының шотына ай сайын белгілі бір соманы төлеп отырулары қажет. Айта кету керек, шаруашылық төрағалары пәтер иелеріне 3 айда бір рет қордағы жиналған қаражат жайлы ақпаратты ұсына отырып, оның қайда жұмсалатындығы туралы жоспарлармен бөлісуге міндетті. Дегенмен де бұл мәселеге келгенде көпшіліктің пікірі әртүрлі болып шықты. Қиысқа керек жоқ деп ойлаймын мен вообще былай. Ну, қиысқаға бізге жөнде бөлі жұмыстарын істемейді олар. Лучше сразу напрямую не өкіметке төлеген дұрыс емес пе? Бұл қиын сұрақ. Негізі мен үйдің жөнделгенін қалаймын. Бірақ бір жағынан ол ақша қалай жиналады, нысанына жете ме деген сұрақ туындайды. Нет, отрицательно относимся. Біз қарсымыз, өйткені жиналған ақша ешқайда жаратылмайды. Бұл ақшаны ауаға шашқанмен тең. Айдана Сесенбек, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Нұрлы жол бағдарламасы бойынша да шағын және орта бизнесті қолдау жұмыстары жалғасуда. Айта кету керек, шағын және орта бизнестің жағдайы мен даму деңгейі мемлекеттің тұрақты экономикалық дамуын тікелей қамтамасыз ететін негізгі сала болып табылады. Аталмыш сектор экономикалық дамуға тежеу болатын көптеген мәселелердің шешіміне ықпал ететін өте үлкен әлеуетті мүмкіндіктерге ие. Қазақстан Республикасындағы шағын бизнесті дамыту мәселелері жоғарғы мемлекеттік деңгейде қарастырылуы тиіс, ең маңызды санатқа жатады. Даму қоры аймақтарда басымдыққа ие салалардағы шағын және орта бизнесті дамытуға бағытталған мақсатты қаржыландырудың ондаған бағдарламасын іске асыруда. Банкке және үйлестіру кеңесіне өз жобасының өміршеңдігін дәлелдей алған кәсіпкерлер жылдығы 14%-дан аспайтын несие алуға мүмкіндік алады. Орташа алғанда бүгінгі күнде коммерциялық несиенің пайыздық мөлшерлемесі 16-21%-ды құрайды. Қаржыландырудың бағдарламасында бұл 10%, оның үстіне жеңілдік мөлшері бойынша несие алған кәсіпкер мемлекеттік бизнестің жол картасы бағдарламасына қатысуға мүмкіндік алады. 7% субсидируется предприятиям. Қарағанды қаласы бойынша кәсіпкерлерге субсидиялау мөлшері 7%-ден беріледі. Ал 14-тің 10%-ы моноқалаларда, аудандық ауылдық жерлерде өз кәсібін дөңгелетем дегендерге осындай пайыздық мөлшерлемемен беріледі. Яғни қандай сала болса да шектеу қойылмайды. Ұлттық қауіпсіздік комитетіне 23 жыл. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков құзырлы орган өкілдерін айтулы мерекемен құттықтап, озат қызметкерлерге мақтау қағаздарын табыстады. Қазақстанның көк байрағының асқақтай желбірегені әлемге танылып, талайларды таңдай қақтырып отырғаны рас. Өзгенің көзіне тез ілігіп, бақшамызға көз тігетіндер қызғанышпен қарайтыны жасырын емес. Оны дер уағында анықтап, қауіптің алдын алып отыруда оңай шаруа емес. Сондықтан республиканың қай аймағында болмасын Ұлттық қауіпсіздік комитетінің еңбегері. Бұл комитет елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жарлығымен 1992 жылы құрылған болатын.
Сол жылдардан бері еліміздің тұрақтылығын қамтамасыз ететін мекеме бүкіл нормативті құқықтық құжаттарын жаңа заман талаптарына сай дайындау секілді ұлан ғайыр жұмыстарда атқарып келеді. Ақ ұрпақтың отаншылдық қасиеттері кейінгі толқындарға мектеп екен ақиқат. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков барлық қызметкерлерді айтулы мерекелерімен құттықтап, патриот болуға шақырды. Қазақстан Республикасына қызмет етемін. Бірінші қарағанды телеарнасының тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше.